Әбу Бәкірдің достығы. Періште Жәбірейіл әлейхиссәләм бір күні былай деп тілепті. «Уа, 18 мың ғаламның ұлы әміршісі Хақ Тағала, пайғамбарымыз Мұхаммедке деген Әбу Бәкірдің достығы қаншалықты адал екенін, оған деген сүйіспеншілік жүрегінде қаншалықты терең орын алатынын білгім келеді». Мереке күні Әбу Бәкір Сыддық бағалы, қымбат, әсем киімдерін киіп, иығына 30 алтындық шәлілді. Жәбірейіл соқыр кейпіне еніп, жол шетіне отыра кетті. Әбу Бәкір Сыддық келіп, жол шетіндегі пақырға жақындады. Бұны көрген Жәбірейіл бірден, «Пайғамбар Мұхаммед Мұстафаның достығы үшін маған садақа тастаған адамның Аллах Тағала бар күнәсін кешірсін» деп естірте дауыстай бастады. Әбу Бәкір, Алла оған разы болсын, ол сөзді естігенді. Ойланбастан, иығындағы қымбат шәліні сусыта сырған күйі қайыршыға ұстатты да, «Қане, тағы бір рет қайталаш» деді. Қайыршы тағы бір рет қайталады. Әбу Бәкір Сыддық сырт киімін шешіп берді. Әр қайталаған сайын, үстіндегі бір-бір киімін шешіп беріп отырды. Бесінші рет қайталағанда, Әбу Бәкірде әлгіндегі бағалы киімдердің еш бірі қалмады. Әбу Бәкір Сыддық Біләлді шақыртып, «Ей, Біләл, Айшаның үйіне барып, маған бір киім әкел» деді. Біләл, Алла оған разы болсын, кетіп бара жатып жолшыбай, пайғамбарымызға жолығып қала. Пайғамбарымыз, «Әй, Біләл, қайда бара жатқаныңда, не себепті бара жатқаныңда мен айтайын ба? Әлде өзің айтасың ба» дейді. «Біләл әдеп сақтап, сіз айтыңыз» деді. Сонда пайғамбарымыз оған былай деді. Жол шетінде отырған соқыр, ол Жәбірейіл періште. Әбу Бәкірдің маған деген зор сүйіспеншілігімен, арамыздағы қыл өтпес достықтың қаншалықты адал екендігіне көз жеткізу үшін Аллах Тағаланың әмірімен осындай бейнеде келген. Бұл кезде Әбу Бәкір Біләлді күтіп тұрды. Біләл Айшаның үйінен киім әкелді. Әбу Бәкір әкелген киімдерді киді. Періште Жәбірейіл Расулаллахтың алдына келіп, «Уа Мұхаммед, жай ғана Әбу Бәкір Сыддықты бір сынамақшы болғаным болмаса, бұл киімдердің маған қажеті жоқ» деп, бағана Әбу Бәкір берген қымбат киімдердің бәрін қолына ұстатты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям Жәбірейіл періште тастап кеткен киімдерді Әбу Бәкірдің өзіне әкелді. Әбу Бәкір болса, «Сіздің жолыңызға арнап, менің қолымнан шыққан заттың маған қайта қажеті жоқ. Кімге көңіліңіз соқса, соған бересіз» деген болатын. Иә, пайғамбарды өзінен де қатты жақсы көрмейінше, ешкімнің де иманы толық болмайтындығы шындық.